100 келі бөренені иққа салып отырып тұру, 500 келі арбаны сүйреу, 140 келі тасты бірнеше мәрте көтеру. Осының бәрін ептілікпен әрі асқан жылдамдықпен орындап шығу керек. Бұл Астананың 25 жылдығына орайын ұйымдастырылған алыптар сайысының шарты. Жүлде қоры 1 миллион теңге. Оны емдену үшін 15 балуан 10 келілік найзаны қашықта дәлдеп лақтырды. Ұзындығы 1,5 метрлік темірді мойынға салып майыстырды. Ұйымдастырушылар темірден түйін түйіп, нар көтеру байырғы ұлттық дәстүріміз дейді. Бүгінгі қатысушылар Қажымұқан балуан шолақтың ізін жалғаған жауырыны қақпақтай, жұдырығы тоқпақтай батырлар. Сайыстың бас төрешісі Тимур Сыпатаев қазақ балуандарын әлемдік деңгейге таныту мақсатында игі шара қолға алынғанын атап өтті. Бұл бұқаралық спортты дамыту мақсатын ұйымдастырып отыр. Өйткені бұған жас 18-ге толған 90 килограмнан асатын қазақтың бір туар өзі алып денелі өзінің күшіне сенген жігіттер кез келген келіп қатыса алады. Бұрынғы ата жолымызды жалғастырып, бұрын мысалы біздерді жаңағы түрлі жәрмеңкелер ұйымдастырғанда өзара осындай сайыстар ұйымдастыру дәстүрі болған.